Оралда Кёкушинкай-кан каратэден республикалық турнир жалауын көтерді. Жарысқа еліміздің 8 өңірінен 9 команда жиналған. Қазір бұл спорт түрімен облыс орталығында 1000-нан аса жеткіншек айналысады. Кёкушинкай каратэден өткен республикалық турнирге еліміздің барлық аймағынан 6 мен 17 жас аралығындағы 450 спортшы келген. Олар 36 салмақ дәрежесі бойынша бақ сынап, өзара кім мықтыны анықтады. Ұйымдастырушылардың айтуынша, каратэнің осы түрімен шұғылданатын жеткіншектер қатары жыл санап артып отыр. Әр ата-ана өз баласын осындай салауатты өмір салты ұстанғанын қалайды. Салауатты өмір салты ұстану үшін әрине көп нәрсе керек емес. Ол біріншіден адамды қоршаған орта таза болу керек, екіншіден спортпен айналысу керек. Бізде ол үшін барлық мүмкіндіктеріміз бар. Сондықтан осындай әр жарыс, әр жекпе-жек әрине ата-ана үшін ол қобалжу, бірақ осындай сынақтардан өткен, осындай жарыстардан өткен балдарымыз, олардың мінезі ертең қалыптасады. Сондықтан әрқайсымызға жақсы тілеймін, дода жақсы өтсін. Спорт ол біздің бүгінгі адамның денсаулығы, болашағына үлкен үміт беретін, қайрат тудыратын шара. Сондықтан осы спортпен айналысып жүрген спортсмендерімнің қадамдарыңызға гүл бітсін дегім келеді. Сіздің өңірде Кёкушинкай-кан каратэ өте жақсы дамып отыр. Бүгін таңда осы спортпенен қаланың өзінде 1100-ден астам спортсмендер айналысады. Бұл біздің басқа өңірмен қараған кезде ең жоғарғы саты. Бүгінде Кёкушинкай каратэ Қазақстанда қарқынды дамып келеді. Ашық турнирдің мақсаты осы спорт түрін одан әрі дамытып, ең үздік спортшыларды әлемдік додаларға әзірлеу. Жарыс жеңімпаздарына халықаралық турнирге жолдама берілмек. Дәстүрге айналған жарыс былтыр 2018 жылы ОСКАП Орал қаласында бірінші рет өтті, биыл екінші рет өтті. Жарысымызға 9 команда 8 аймақтан қатысып жатыр. Осы жарысымыз үлкен жоғары деңгейде өтіп жатыр. Бұдан бөлек жуырда Көкшетауда Кёкушинкай каратэден өткен Қазақстан Республикасының чемпионатында облыстық құрама жалпы командалық есепте жеңіске жетіп, 11 алтын, 4 күміс және 4 қола медаль олжалады. Турнирге қатысушылардың дайындық деңгейі жоғары. Олардың әрқайсысы жеңіске жету үшін барын салды. Мен 11 жастамын. Маған осы спорт өнері ұнайды. Өткен мұнда қолмен де, аяқпен де қосып бірге жасауға болады. 40 баладай келдік Атырауда. Менде 9 медаль, 1 кубок бар. Мен Астанаға, Ақтауға, басқа да қалаларға бардым. Айта кетейік, қазір бұл спорт түрімен облыс орталығында 1000-нан аса жеткіншек айналысады. Орал мен Ақсайдың 16 мектебінде Кёкушинкай каратэ үйірмесі жұмыс істейді. Гүлжан Аюпова, Нұрлан Изеров, Нұртай Батырғали, Ақжайық арнасы.